Учаскелік полиция әр үйдің тұрғындарын жақсы танып, өзіне бекітілген аумақтың жағдайын бақылауда ұстауы тиіс. Сонда ғана аула қауіпсіз, тұрғындар тыныш ұйықтайды. Осы орайда менімен үнемі байланыста болып, қандай да бір мәселе шықса, бірлесіп шешуге ат салысуға ауылдың үлкендері бар. Міне, өздері де отыр екен ғой. Саламатсыздар ма, апа? Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз жақсы ма? Бәрі. Мынау наурыз мерекесі де келе жатыр. Мына алғыс айту күнімен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Және де мынау учаскелік полиция қызметкерлерімен бірлесе береке бірлігімізді сақтап тұрғандарыңыз үшін үлкен алғысымды білдіремін. Қарт аналарымыз аман болсын, өмір жастары ұзақ болсын. Мына кішігірім торт пен шай ішіңіз, тағы да алғыс күнімен құттықтаймын. Дендеріңіз сау болсын, аман болыңыздар. Жұмыстарың алға баса берсін, тыныштық болсын, айналайын. Рахмет сіздерге де. Сендердің арқаларыңда біз де тыныш отырамыз, дұрыс қой? Жол патруль полициясы аға инспектор Оспан. Құжаттарыңыз, көке. Айдархан көке, сіз жыл басынан бері ешқандай әкімшілік құқық бұзушылық бұзбаған екенсіз. Сондықтан сізге бүгін бірінші наурыз Түркістан полиция басқармасының атынан сізге алғыс айту күнімен құттықтаймыз. Жақсы, сәт сапар, жолыңыз болсын. Полиция мен халықтың, әсіресе мен шоферлардың арасында ынтымақтастықты арттыратын жақсы іс шара күні екен. Рахмет сіздерге, мінекей. Қаламызды таза ұстау тек қана аула сыпырушылардың емес, бәріміздің міндетіміз. Саламатсыз ба? Мына тәртіп тазалықтан басталады. Мына сіз елден ерте тұрып, осындай қаламыздың тазалығы үшін еңбегіңізді сіңіргеніңіз үшін бірінші наурыз алғыс айту күнімен сізді құттықтаймыз шын жүректен. Қалалық Түркістан полицияларға рахмет. Қаламыз үлкейе берсін. Тазалық сақтайық. Алғысым сіздерге, рахмет. Сіздің білім беріп жатқаныңызға, балаларға өстіп тәрбиелеп жетіліп жатқаныңызға рахмет айтып, алғысымызды айтқым келіп, өстіп сізге кішкене сияпатымды алып келдім. Жақсы, Құтты рахмет. болсын, бірінші наурыз. Мереке барлығымызға да құтты болсын. Міне, қызыңызды бүгін аман есен қолыңызға табыстап жатырмыз. Сіздердің де күндеріңіз сәттілікке толы болсын. Алғыс айтамын сізге, иә, рахмет. Иә. Аха. Ата ана ретінде сізге де алғыс айтқым келеді менің. Сау болыңыздар, рахмет. Мереке Аха. құтты болсын. Сау бол, Кәусар. Сау болыңыз. Сау бол.